Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil mursalin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Biz aldığında dersimizde aytkan bolatın biz parızga lesik bituğu qatısı hükümde kuzgayımız dep. Sıpı? Siz misalga nəpli oxup tursuz. Nemesi parız namazı oxup tursuz da. Sol vaxtta mına jelde cemaatpen parız bastalıp jatır. Siz ne istiyorsunuz? Жалпы соған қатысты бөлім. Қазір соны талқылаймыз. Иза шараа фи фардин мунфаридан. Жалғыз өзіңіз парыз намаз бастадыңыз. Мешітке келдіңіз, білмедіңіз жамағатпен әлі намаз оқылмаған. Келдіңіз де асыр намазын енді оқып бастағанда қасыңыздағы адамдар жамағат болып келе қалды да асырдан парыз бастап кетті. Сіз не істейсіз? فأقيمت الجماعة قطعا واقتدى إن لم يسجد لما شرع فيه أو سجد في غير رباعية. Siz eğer secde kılmasanız namazınızı toktatasız. Jene de cemaat kılıyız bitesiz. Karanız. Ben Allahu Akbar deyip asırda bastadım. Asırdın birinci rekatında Zem Suresini okup durduğun vaxtta münayakta cemaat istip getip parız bastak bitti. Men istiyemin namazını sol jelde toktatamında cemaat beni risk bitim. Asır namazı cemaatpen okuy berem. Jarey mi? Nemese deyip, iki rekatlık namazın sajdesine barıp koydunuz da, tağ namazın parızı okup duruyordunuz. Birinci rekatın sajdesine bardınız. Sajdeye barğandan keyin, karasanız, ne isteyip atır? Cemaat bop, tağ namazını okuyun deyip atır. Ne isteyisiz? Toxtatasız. Sajdeye barıp koysanız da, birinci rekatlık. Toxtatasız da, cemaatpen parızı okuyusuz. Енді қарасаңыздар, бұл жерде біз парызды бастаса деп айтып жатырмыз да. Неге парыз деп? Себебі нәпіл намаздар болса, оны екіге толтырып барып не істейді деседі екен. Жүреме? Сіз қазір нәпіл бастап оқыдыңыз. Сіз оқып отқан уақытта жамағат парыз бастап кетті. Не істейсіз? Екі рәкатта тоқтатасыз. Бірінші рәкат оқисыз, екінші рәкат оқисыз, отырысқа отырасыз. Аттахиятты оқып, салават айтып, екі жаққа сәлем беріп, намаз тоқтатасыз да, парызға ілесесіз. Ва инсаджада фи рубаиятин дамма ракатан саният. Енді қараңыздар. Біз бағана қарасаңыздар бетіп айттық та. Сәждеге бармаса деп айттық. Немесе екі рәкат парыз намазы сәждесіне барса бұза береді дедік. Дұрыс па? Сөйтіп қана айттық. Ал енді қараңыздар. 4 рәкат парыз намаздың сәжде 1-ші рәкатының сәждесіне барып қойса, онда 2 рәкат 2-ші рәкатты қосып барып тоқтатады екен. Мысалы қараңыз, 5 намаздың парызын бастап кеттіңіз. Сәждесіне барып қойдыңыз. Барып қойғаннан кейін жамағат парыз оқып бастады да. Не істейсіз? 2-ші рәкатты қосасыз. Ана енді 2 рәкат нәпіл оқып кету үшінші. 2-ші рәкатты қосасыз да, аттахиятты не істейсіз? Намазыңызды тәмамдайсыз да, парызға ілесесіз. Ана 2 рәкат нәпіл болып есептеледі. Сумақта да муфтаридон деп айтып жатыр. Кейін барып парызға ілесіп кетеді дейді. Ал егер қараңыздар, мынандай бір жағдай болуы мүмкін. Үшінші рәкатты қосып қойсаңыз, онда болды. Төрт рәкатты парыз намазы бастадыңыз. Үшінші рәкаттың сәждесіне барып қойғаннан кейін жамағат намаз бастаса, болды, онда сіз ілесе алмайсыз. Сол намаз соңынан апарасыз, парыз орындадыңыз. Бірақ нәпіл болып үйісаңыз болады. Әрине, асыр намазынан басқа уақыттарда, иә? Ал енді қараңыздар, сол 4 рекағаттық парыз намазының 3-ші рекағаттың сәждесіне дейін намаз басталып қойса, онда сәждесіне дейін тоқтата бересіз. Бұған айтқанымыздай. Жүреме? Тоқтатып, парызға ілесе бересіз. Кейінгі мәселе, маңызды мәселелердің бірі, сіз жұма намазының сүннетін оқып тұрған уақытта имам мінберге шыға бастады. Имам мінберге шығып құтпа оқиды ғой. Болды. Хутба оқыған уақытта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде айтады. Тыңдаңыздар, өте маңызды бұл. Иза саидал имаму минбара ла калама ва ла салата деп айтқан пайғамбарымыз. Егер имам жұма күні мінберге көтерілетін болса, ешқандай сөз, ешқандай намаз жоқ деп айтқан. Болды. Үндемей тыңдаймыз имамды. Имамды тыңдау уәжіп, нәпіл оқу ол, нәпілді. Немесе сүннет болуы мүмкін. Дұрыс па? Сондықтан бірінші не тұрады? Бірінші уәжіп тұрады жамағат. Сондықтан имам хутба оқып жатқан уақытта телефон шұқылауға, Құран оқуға, тәсбих тартуға, сәлем беруге, сөйлесуге,
болмайды. Тыйым салынған. Не істейсіз? Бірінші вәжіпті орындайсыз. Имам толығымен намазды оқып болғанға дейін. Қашан парызды оқып болады, сәлем береді, сол уақытта ғана не істейсіз? Адамдармен амандасасыз, зікір етесіз, дұғаңызды етесіз, қалған амалдарды орындай бересіз. Бірақ имам хутбада болған уақытта не істеуге болмайды, мүлдем сөйлеуге болмайды. Енді қараңыздар, имам осылай хутба, сіз намазда 5 жұма намазының сүннетін оқып тұрған уақытта имам мінбірге шығып кетсе. Не істейсіз? Енді бұл кісі айтып жатыр, 2 рекатта тоқтатады деп жатыр. Бірақ ең дұрыс пікір бізде Ханафи мазхабында. Ең дұрыс пікір 4 рекатты тез-тез жеңіл оқисыз. Жарай ма? Соңына дейін апарасыз. Қараңыз, бірінші азан болды ғой. Бірінші азанға сіз кішкене кешігіп келдіңіз де, сүннетті кештеу бастадыңыз. Сүннет оқып тұрған уақыт имам мінбірге көтерілді де. Не істейсіз? Тез-тез 3 пен 4 оқи саласыз да. Жарай ма? Ең дұрыс осы біздің Ханафи мазхабында. Жарай ма? 4 рекат жеңіл-жеңіл оқи саласыз. Бастап қойсаңыз. Ал бірақ көрдіңіз имам хутбаға көтеріліп отыр, бұл намаз оқуға болмайды, бастамайсыз намазды. Бұл егер сіз бастап қойғаннан кейін имам көтеріліп отыр. Не істейсіз? Тез-тез 4 рекат оқып. Енді бұл жер тез-тез деген сүннеттерді тастап оқу деген сөз емес, кейбіреулер тікелей түсініп алады ғой. Тез-тез қалай ол тез-тез деген секілді ше? Жоқ, тез-тез деген яғни сүннеттерді тез-тез орындайсыз деген мағына ғой. Ұзақ ана Бақара оқып, Имран оқып тұрмайсыз деген мағына ғой. Енді қараңыздар, ал енді жұма намаз деппін ғой. Бесін намазының сүннетін оқып тұрған уақытта жамағатпен парыз басталып кетсе, екі рекағат қылып тамамдайсыз. Қараңыз, бұл жерде де бір маңызды мәселе бар. Екі рекағат қылып тамамдайсыз ғой. Одан кейін қараңыз, парызды оқисыз имаммен бірге. Парыз оқып болғаннан кейін естейсіз, бірінші алғашқы сүннетті оқисыз, одан кейін кейінгі сүннетті оқисыз. Осыған фатуа берілген бізде Ханафи мазхабында. Жарай ма? Қараңыз. Сіз бесінің алғашқы 4 рекағат сүннетін оқи алмай қалдыңыз. Келдіңіз, парыз оқып жатыр. Парыз оқисыз. Парыз оқып болғаннан кейін алғаш 4-4-ді оқисыз, одан кейін 2-ді оқисыз. Жарай ма? Енді қараңыздар, сіз бұл жерде оқып тұрған уақытта жамағатпен намаз басталып кетті, дұрыс па? Сүннет оқып тұрсыз, бесінің жамағатпен парыз басталып кетті. Имам Аллаху акбар деп бастап кетті. Сіз ішіңізден инна лилля ва инна илейхи раджиун деп қоясың. Күтпеді мені деген секілді. Не істейсіз? Екі рекат тамамдайсыз ғой енді. Сіз сонда 3 пен 4-ті ғана оқисыз ба? Парыз біткеннен кейін жоқ әлде барлығын оқисыз ба десе, барлығын бірге оқисыз. 4 рекат оқисыз, жарай ма? Осы жерде мән беріңіздер. Парыз біткеннен кейін 2 рекат оқысаңыз да не істейсіз? 4 рекат оқисыз. Неге? Себебі бекітілген 4 рекағат сүннеттері бар ғой, олар бір намаз секілді да. Яғни 3 пен 4 оқылмай қалса да не істейсіз? 1 мен 2-ні қосып оқисыз ғой. Бастап. Парыздан кейін оқисыз, одан кейін барып 2 рекағат сүннетті оқисыз. Жарай ма? Кейінгі мәселе, кеп қалдыңыз, имам жамағатпен парыз оқып тұр. Не істейсіз? Сүннет оқымайсыз. Бесінге келіп қалдыңыз, парыз оқып тұр. Асыра келіп қалдыңыз, парыз оқып тұр. Құптанға келіп қалдыңыз, парыз оқып тұр. Ақшамға парыз. Сүннет оқып, нәпіл оқып жүрмей, имамға ілесіп кетесіз. Имам қай жерде тұр, сол жерден бастап кетесіз. Имам сәждеде жатса, сәждеге ілесіп кетесіз. Күтіп тұрмайсыз, қашан басын сәждеден көтереді деп. Жақсы ма? Кеше айтқанымыздай, ілесіп кетесіз. Енді қараңыздар, бұл тек таң намазының сүннетінен басқа дейді. Кеп қалдыңыз, таң намазын парыз оқып жатыр. Ин амина фаутаху дейді. Егер ол сенімді болса, яғни мен қазір сүннет оқып, имамға ілесуге үлгеремін десе, сүннетін оқып алады екен. Қараңыздар, таң намазы парызын осы жерде оқып тұр. Кеп қалдыңыз, таң намазы сүннетін оқымадыңыз. Ана кіре берістен білесіз, бұл имам асықпай оқиды. Тез-тез екі рекат ең шетінде, ең артына тұрасыз да, тез-тез оқып аласыз да. Тез-тез деген сөз бағанағыдай ғой, сүннетін тез-тез оқисыз деген мағына. Оқып аласыз да, кеп не істейсіз? Имамға парызға ілесесіз. Ең бастысы имам екі жаққа сәлем бергенге дейін үлгерсеңіз болды, үлгердіңіз. Жамағаттың сауабын аласыз 27 есе деген. Жарай ма? Бұл тек таң намазының екі рекағат сүннетіне ғана қатысты. Басқа сүннеттер оқылмайды. Бесінге келдіңіз, парыз оқып тұр, 4 рекағат сүннет оқып жүрмейсіз, ілесіп кетесіз. Кейінгі мәселен таң намаз сүннетіне қатысты негізі үкімдер өте көп. Соның бірі айтып жатыр, таң намазының сүннеті тек таң намазымен бірге қаза болсаға да өтеледі деп жатыр. Таң намазымен бірге қаза болып кетсе ғана таң намазының сүннеті өтеледі екен. Басқа уақытты ешқашан өтелмейді таң намазының сүннеті.
Мысалға, бүгін бір адам, бір мұсылман ұйықтап қалса таң намазды, сол кезде сүннетпен бірге сол күні күн қақ төбеге келгенге дейін өте алады. Келесі күн өте алмайды сүннет, тек парызын ғана оқиды. Зәуалдан кейін, күн қақ төбенің асқаннан кейін тек парызын ғана оқиды. Бірақ сол күні таң намаз қаза болса, бүгін жексенбі күні, ертең бүгін деп айта берсек болады, шам кірді ғой енді. Мысалы, қаза болып кетсе, несі ал жексенбінің 5-іне дейін сүннетімен бірге оқи алады екен. Басқа уақытта сүннет өтелмейді. Мысалға, бірінші парыз оқып қойдыңыз. Бірінші парыз оқып қойғаннан кейін таң намазының парызынан кейін әпіл оқуға болмайды. Дұрыс па? Сондықтан сүннет оқи алмайсыз. Күн шығып кеткеннен кейін тағы оқи алмайсыз. Неге? Себебі күн шығып кеткеннен кейін ол таң намазының уақыты емес деп. Сондықтан таң намазының сүннеті бізде өтелмейді. Таң намазының сүннетін өтеймін деп ниет еткеннің өзінде де ол жай ғана 2 рәкат әпіл болып есептеледі. Сүннет болып есептелмейді. Бірақ бізде имам Мухаммедтің пікірі бар. Күн шыққаннан кейін оқиды деген. Күн шыққаннан кейін бір найза көтерілгеннен кейін таң намазы сүннетін оқи берсе болады деген пікір бар имам Мухаммедтің. Бірақ негізгі мазғап та оқылмайды. Жақсы ма? Имам Абу Ханифа мен имам Абу Юсуфты. Тек парызын ғана оқи. Парызын үлгер жоқ. Онсыз да парыз оқып қойдыңыз осыз. Кейін وقد السنه التي قبل الظهر في وقته قبل شفعه دي. Енді бағанағы мәселені айтып жатыр. 5-дің алғашқы 4 рәкат сүннетін оқи алмай қалсаңыз, парызға ілесіп кеттіңіз ғой енді. Бірінші сол 4 рәкат сүннет оқисыз, одан кейін барып 2 рәкат сүннетін оқисыз деп жатыр. Қараңыздар, мынандай мәселе бар. Негізі көп жамағат күмәнданады. Соңғы отырысқа кеп баса үймай қояды. Негіз ол үлкен қателік. Негіз ол үлкен қателік болып есептеледі. Сіз ең бастысы жамағаттың сәлем бергеніне дейін үлгеретін болсаңыз, инша Алла сіз сол сауапты аласыз. Ол сауаптан құр қалуға болмайды. Лесіп кету керексіз да, келген бойда. Мен жеке өзім оқимын деуге болмайды, жарайма? Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисте жалпылама не деп айтты? Имам қай жерге келген болса, сол жерден бастап лесіп кетіңдер деп айтты. Сәждеде болса сәждеде, отырыста болса отырыста, рүкухте болса рүкухте деген секілді, жарай ма? Енді айтып жатыр, намаздың уақыты шықпайтындай, әлі біраз уақыт бар болса дейді, ондай уақытты парыздан алдын нәпіл намаздар оқи берсе болады дейді. Тек қана парызды ғана сидыратын уақыт қалса, тек парыз оқисыз. Мысалы қараңыздар, 5-інің шығуына аз ғана уақыт қалды да, тек қана 4 рәкағат 5-ді ғана сыйдырады. Сіз тұрып, мен алғашқы сүннетті оқимын деуіңізге болмайды екен. Бірінші не істейсіз? Парыз оқисыз. Таң намаз шығайын деп тұрды мысалға. Енді сондай бір жағдай болып қалуы мүмкін. Үлгермей қалдыңыз да. Не істейсіз? Парыз ғана оқисыз да. Себебі ана сүннетті оқимын деп, мына парыздан құр қалып қоюыңыз мүмкін да. Сондықтан бірінші парыз орындалу керек. Жақсы ма? Соны айтып жатыр. Кейінгі мәселе, وَمَنْ أَدْرَكَ إِمَامَهُ فَكَبَّ رَاكِعًا فَكَبَّرَ وَوَقَفَ حَتَّى رَفَعَ الْإِمَامُ رَأْسَهُ لَمْ يُدْرِكْ الرَّاكِعَةَ. Қараңыздар, мынандай бір мәселе бар. Имам рүкухте тұрды. Сіз Аллаху Акбар дедіңіз де, естедіңіз, кідіріп қалдыңыз. Рүкухке барған жоқсыз. Имам басын көтерді, одан кейін барып рүкухке барсаңыз, сіз ол рәкағатқа үлгермедіңіз. Көрдіңіз ба? Қай кезде үлгересіз? Имаммен бірге рүкухке барсаңыз ғана. Келдіңіз, имам рүкухте, Аллаху Акбар деп тәкбір қағасыз да, одан кейін барып рүкухке барасыз. Жарай ма? Осы жерде бір ескеретін маңызды бір мәселе бар. Көп жамағат асығып келеді де, имамға рүкухке үлгерейін дейді, ең кейін болады Аллаху Акбар дейді. Жоқ, олай болмайды. Себебі өзі тәкбірдің бар ғой, Аллаху Акбар деп намазға кіретін тәкбірдің негізі 15-ке жуық шарты бар да. Негізінде. Сол шарттарының бірі тәкбір қиямда айтылуы керекті. Қиямда тұрған уақыт, тік тұрған уақытта. Рүкухке барып қойғаннан кейін тәкбір болып есептелмейді. Түсіндіңіздер ма? Сондықтан бірінші тік тұрасыз да Аллаху Акбар дейсіз де, лезде рүкухке кетіп қаласыз. Имаммен бірге рүкух жасайсыз, бітті. Рүкухке үлгердіңіз ба? Сол рәкағатқа үлгердіңіз. Имам басын көтеріп қойғаннан кейін баратын болсаңыз, онда үлгермедіңіз деп жатыр. Жарай ма? Кейінгі мынандай бір мәселе бар. وَإِنْ رَكَعَ قَبْلَ إِمَامِهِ بَعْدَ قِرَاءَةِ الْإِمَامِ مَا تَجُوزُ بِهِ الصَّلَاةُ فَأَدْرَكَهُ إِمَامُهُ فِيهِ صَحَّ وَإِلَّا لَا دَيْنِ. Қараңыздар, өте көп сұрақ қойылатын
мәселелердің бірі мен имамнан озып кететін болсам, менің намазым бұзылама деген секілді. Қай кезде бұзылады? Қараңыздар. Имамнан қалып отырсаңыз, намаз ешқашан бұзылмайды. Имам рукуғке барады. 2 минуттан кейін сіз барасыз да, имам көтерілгеннен кейін. Имам сәждеге барады, 2 минуттан кейін сіз сәждеге барасыз. Бұлай істесеңіз айтыр намазыңыз дұрыс. Бірақ вәжіп тәрк етіп отырсыз. Не? Себебі имамға лезілесіп отыру керек. Әйтеуір кешіксеңіз ол жалпы намаз дұрыс. Бірақ озып кететін болсаңыз намазыңыз дұрыс емес. Мысалға имаммен бірге Аллаху акбар деп намаз бастадыңыз. Имам Фатиха оқып болғаннан кейін стахуалық сақ бітті де рукуғке кетіп қалдыңыз. Намазым тезіз бітірейін деп. Рукуғке кетіп қалдыңыз. Рукуғте тұрдыңыз. Имам сізбен бірге рукуғ қылған жоқ. Сіз одан не істедіңіз? Имам рукуғке бармай тұрып, сіз басыңызды көтеріп қойдыңыз. Одан кейін ол барып, сөйтіп намазыңызды соңына дейін апарып тастасаңыз, намазыңыз дұрыс емес. Жүреме? Ал бірақ қараңыздар, мынандай жағдай болуы мүмкін. Сіз имамнан бұрын бардыңыз, басыңызды көтеріп қойдыңыз, кейін имам барды, одан кейін сіз барсаңыз, онда намазыңыз дұрыс. Себебі мына рукуғ есептелмей қойды бағанағы. Имамнан бұрын жасағаныңыз. Егер дәл осылайынан аяқтап тастасаңыз, имамнан бұрын барып шы, онда не намаз дұрыс емес. Сол секілді сәждеге де солай. Сәждеге бірінші бардыңызда басыңызды көтеріп қойдыңыз. Одан кейін барып имам жасады. Одан кейін сіз сәждені қайталаған жоқсыз имаммен бірге, немесе имамнан кейін. Онда намазыңызды солай соңына дейін апарсаңыз, намазыңыз дұрыс емес, сіз парызды тәрк еттіңіз. Жүреме? Осы жағдайдағы намаз бұзылады болды. Бірақ қараңыздар, сонда да имамнан бұрын сәжде қылуға, имамның бұрын әрекет жасауға болмайды. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл әрекеттен қайтарғанды. Сендер бастарың есектің басына айналып кетуден қорықпайсыңдар ма деп айтқанда пайғамбар. Имамнан бұрын сәждеге барасыңдар деген мағынада хадис келетті. Сондықтан имамнан бұрын қозғалуға болмайды, имамнан кейін. Кейінгі маңызды мәселелердің бірі қараңыздар. Мешітте азан айтылғаннан кейін немесе мешітте намаз уақыты кіргеннен кейін шығып кетуге болмайды екен. Мәкрух тахрима. Намаз оқымай жатып. Қараңыз, біз қазір құптан намазына келдікті. Мешітте отырмыз. Азан айтылған жоқ, бірақ уақыт кірді. Намаз оқымай мешіттен шығып кетуге болмайды екен. Бұл мәкрух тахрима. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл іс әрекеттен қайтарған бізді. Намаз уақыты кіргеннен кейін тек мұнафық қана мешітте намаз оқымай шығып кетеді деп айтқан пайғамбарымыз. Сондықтан не істейсіз? Асығыс болсаңыз, жамағат қазір жарты сағаттан кейін намаз оқиды. Қатты асығыс болсаңыз, өзіңіз ең болмағанда парыз оқып шығып кету керексіз. Жалғыз өзіңіз. Жарай ма? Жамағатпен оқымасаңыз да, өзіңіз парыз оқып кетіп қалу керексіз. Бірақ уақыт кіргеннен кейін азан айтылсын, айтылмасын, не істеуге болмайды? Шығып кетуге болмайды мешіттен. Міне соны айтып отыр. وَكُرِهَ خُرُوجُهُ مِنْ مَسْجِدٍ اُذِّنَ فِيهِ حَتَّى يُصَلِّيَ Азан шақырылса деп айтып отыр. Бұл жерде негізі азан шақыру шарт емес. Уақыт кірсе болды. Әрине бірақ басқа мешітте имам болса проблема жоқ дейді. Басқа мешітте бар намаз оқиым десе, басқа мешітке бар имамдық қыламын десе проблема жоқ. Оған не істейді? Не істесе болады екен? Шығып барып ол жердің несін жамағатына намаз оқып берсе болады екен имам болса. Сондықтан айтып отыр, ал егер өзі асығыс болып, өзі парызды оқып шығатын болса сол уақыттың, онда ол мәкрух емес деп жатыр. Ля юкрах. Кейін бар мынандай бір мәселе бар екен. Сіз енді жалғыз өзіңіз асығыс парыз оқитын болсаңыз, сіз мына мешіттің жамағаты парызын оқымай тұрып шығып кету керексіз де. Сіз парыз оқыдыңыз, мына жақта келіп парыз оқып болғаннан кейін мешіттен шықпай жатып, мына жақта уже парыз оқылатын болса, не істеу керек? Онда ол жағдайда да мешіттен шығып кетуге болмайды. Ең болмағанда, егер бесін мен құптан намаз болса, нәпіл болып үйіп барып шығу керексіз де. Себебі ол жерде қандай көрініс бар? Тікелей қарсы келудің көрінісі бар. Көрдіңіздер ма? Былай айтқанда бір менсінбей барып жатқан сияқтысыз да сіз жамағатты. Көрдіңіз бе? Сондықтан біздің шариғатымыз кейде адамның сыртқы келбетіне де мән береді. Сізде ондай нәрсе не болмау керек. Ондай кейіп ешқашан жамағатқа қарсы келіп тұрмын деген кейіп сізде болмау керек. Сондықтан бізде қараңыздар, мынандай бір мәселе бар да. Жамағат намазы оқылып кетсе, сіз келдіңіз мешітке қазір, ақшам намазына. Сіз не істейсіз? Мен кешігіп келдім. Айып етпеңіздер, менің шаруаларым болып қалды деп не істейсіз? Өзіңізді білдіртесіз осылайынан. Ақырын ғана барып ана шетте өзіңіз жамағатпен оқысаңыз болады. Бірақ дауысыңызды төмендетесіз. Мен ешкімге қарсы емеспін, имамға қарсы емеспін. Мен өзім кешігіп келдім шаруаммен.
айтқанда сырт келбетіңізді білдіресіз де. Сөйтіп ақырын ғана дауыстап, ана өзіңіздің жамағатыңыз еститін 3-4 адам сөйтіп намаз оқып кете берсеңіз болады. Азан қамасыз да. Жарай ма? Имам келген жерге тұрып алып, немесе ана ең соңында кешіп кеп тұрып алып, дауыстап қат оқитын ол болмайды екен. Себебі ол жерде тікелей имамға қарсы келудің несі бар, көрінісі бар да. Олай істеуге болмайды. Ал егер сөйтіп істейтін болса ол мәкруһ. Әдейі істейтін болса имам кетіп қалған кейбір кейде болады сондай. Күтіп отырады, жамағат қашан оқып бітеді, сол кезде өздері оқиды да. Жоқ, ол уже болмайды. Одан пайғамбарымыз қайтарған. Олай істеуге болмайды. Сондықтан бағанағы жағдайда, егер сіз парыз оқып болдыңыз, жамағат намаз бастап қойды, сіз шығам дегенге дейін не істейсіз? Бесімен құптан болса үйсіз 4 рәкағат нәпілдеп жүріп кетесіз да. Жарай ма? Парыз оқып қойсаңыз. Ал таңнан кейін білесіз, таң намаздан кейін нәпіл оқуға болмайды, сондықтан ұйымайсыз да. Асырдан кейін нәпіл оқуға болмайды, ақшам намазын ұйымайсыз да. Себебі 3 рәкағат нәпіл деген болмайды. Түсіндіңіздер ма? Сондықтан осы 3 намазды ұйымайсыз, қалған 2 намазды ұйып барып кетесіз. Одан кейінгі мәселе, бұл да маңызды мәселелердің бірі, уала юсолли бада салатин мисляха дейді. Бұл пайғамбарымыздың негізгі хадисі. Парыз намаз оқып болғаннан кейін дәл сол секілді намаз оқылмайды деп жатырды. Бұның мағынасы қалай десе, бұның мағынасы былай деп айтқан. Әдіп қайта-қайта сауапты талап етіп бір намазды қайта-қайта оқи беруге болмайды деп жатырды. Кейбіреулер жоқ, намазым бұзылып кетті деп күмәнданып, қайта-қайта бір намазды оқи беруден қайтарған. Түсіндіңіздер ма? Сондай жамағаттар бар кейде арамызда. Не істейді? Сәл күмәндансаң намазын қайтара береді ғой. Сәл күмәндансаң дәрет ала береді де. Жоқ, күмән деген нәрсені мүлдем алып тастау керек. Күмән деген болмайды негіз. Мүлдем күмәндануға болмайды. Дәретке де, намазға да. Намаз оқып болдыңызға болды, намазыңыз дұрыс. Дәрет алып болдыңызға болды, дәретіңіз дұрыс. Жарай ма? Күмән деген нәрсені алып тастаңыздар. Себебі күмән шайтанның ең бірінші есігі де. Сол күмән арқылы басталады бүкіл нәрсе, қарапайым нәрселерден. Мен өткенде бір кісі хабарласады, жылап жатыр да. Мен намаз оқығалы бері дейді, мен түңіліп кеттім дейді. 2 ай болды дейді намаз бастағаныма дейді. Осы 2 айда мен кәдімгідей түңіліп кеттім дейді ғой. Кәдімгі жылап тұрып сөйтіп хабарласып жатыр. Не оқып қалды десем айтады, мен дәретіме күмәндана беремін дейді. Мен намазыма күмәндана беремін. Кейде мен мына соңғы кездер былай телефон оқып өзімді видеоға түсіремін дейді. Сөйтіп видеоға түсіріп аламын дейді, сол қарап отырамын дейді, қай жерде мен қателестім. Осындай күмәнге түсіп кеткен ғой, уасуасаға. Таза уасуаса ғой бұл. Айтатын, мен ондай нәрсе мүлдем алып тастам, мән берме просто ол нәрсеге. Алып таса ойыңнан, керек емес мүлдем. Көрдіңіздер ма жамағат? Сондықтан осындай ілім мәжілістерін көбейту керек ті. Білмейсіз бе, сразу сұрап алыңыз. Күмән деген нәрсені қараңыз. Бізде көбінесе не істейді жамағат? Ана истибра деген мәселеге келген кезде көбісі күмәндана береді. Өзі сол ғой, ең актуал тема күмәнданады ма. Дәрет мәселесі ғой еркектердің. Жоқ, истибра қараңыз. Қажетіңізді өтеп болдыңыз ғой. Жақсылап тазаладыңыз. 10 рет отырып тұрыңыз, болды. Күмәндана берсеңіз, су сеуіп қоясаңыз. Пайғамбар сөйтіп бұйырған, солай істеген пайғамбар. Дәрет алып болғаннан кейін қараңыз. Жақсылап истибра жасадыңыз, 1 минут. Одан артық керек емес. Жақсылап дәрет алдыңыз. Егер күмән сонда да не болып келе беретін болса, кішкене ойлар, не істеңіз? Ашасыз да, баға дәреттің ылғалын сеуіп қоясыз. Сөйтіп 1-2 күн дағдыланыңыз кетіп қалады. Толық күмән кетіп қалады. Ылғал сезген уақытта, ана бағана судың ылғалы дейсіз де, болды. Сонымен күмәннен не істейсіз, араласыз. Түсіндіңіздер ма? Бұл пайғамбар, бұл не Шафи мазғабында сүннет негізі, бұлай істеу. Бізде сүннет емес бірақ. Жарай ма? Сондықтан қараңыздар, бір намаз оқып болдыңыз ба? Намаз оқып болғаннан кейін күмән есепке алынбайды. Ла ибрата лил вахм деп айтқан ғалымдарымыз. Вахм жай ғана келіп кететін ой есепке алынбайды деген. Ешқашан есепке алынбайды. Жай келіп кететін ой. Намаз оқып болдыңыз, күмәнданып қалдыңыз. Мен Фатиха оқыдым, оқымадым. Бол, намаз оқып болғаны есептелмейді ол. Дәрет алып болғаннан кейін күмәнданып қалдыңыз. Аяғым жудым ба, жумадым? Болды, есептелмейді ол. Жарай ма? Сондықтан барынша күмән деген есікті естисіз, жауап тастайсыз. Мен сізге айтайын. Ілім деген нәрсе бар ғой, сол күмәнді кетіреді. Ілім күмәнді кетіреді. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам хадисте не деп айтты? Әл-илму нур деп айтты да. Уәл-джахлу залам деп айтты. Ілім ол нур деді. Жарық деді. Сәуле деді. Надандық қараңғылық деп айтты да. Нұр болса не істейді? Жарық болады, көресің да, жолыңды көресің. Мен айтамын да бағана, мысалы көлікпен кетіп бара жатсаңыз, фара жақпасаңыз жол көрінбейді ғой. Фара жақсаңыз жолды көресіз де, ілім сол секілді де, жетектеп жүреді сізді. Фара жанбай қалса барып не істейсіз?
Şunkurağa tüsüyorsunuz, neyse başka bir neki olaydı deyken şekilde oy. Ders olsa ilim de sondaydı. İlimden mısaldı, mısal retindeydi batır. İlim de sonday. Siz nesiydi, kümenden sizde arıltadı da. Jaksa onda Kitab-ı Zeka Az-Zekatu vacibetun alel hurril muslimil baliğil el-aqili. Yeni de ayıtıp jatır, zekat ol parz deydi. Karanızlar, zekat ol parz. Jalpı zekat sözünün mağınası at-tahara ve nama degeni bildir etken, tildik mağınası. Zekettin tildik mağınası ösu, taza boğu degen mağınalı bildir etken. Bu tildik mağınada. Al şariqi mağınası belgili bir dünya mülüktü belgili bir adamga iyilikke beru, Kuday üçün de. İyilikke beru, gördünüz mü? Belgili bir dünya mülüktü. Kez gelgen dünya mülükte niye? Zekat berilmeydi. Belgili bir mülükten berilmeydi eken. Ol Allah qalasa keled dərste. Sonu belgili bir adamga beres. Kez gelgen adamga zekat beruge bolmaydı. Gördünüz mü? Kim üçün? Kuday üçün dep atır. Endi qarağızlar farz deydi. Kimge? Eng birinci ol azat adam bolu kerek. Екінші ол мұсылман болу керек, үшінші ол балиғатқа жеткен болу керек, төртінші ақылды болу керек, жынды болмау керек. Қашан уәжіп болады десе, егер бір нисоб елі кететін болса, толықтай, бір нисоб елі кететін болса, әрі сол нисобқа бір жыл айналса дейді. Мысалға қалай ол? Мысалға менде 100 грамм алтын барды. Осы алтынға бір жыл айналатын болса, маған 2.5% не істеу керек? Zekat qıp beru kerek. Jarayma? Bir yıl aynalatın bolsa, son aytıp jatır da. Bir yıl. Nisoptın kölemi negizi müftiyatımız bekitken ol 85 gram altın da. 85 gram altın. Qateresipesim ol tengemen 1 milyon 200 mıñ ba solay dep bekitken negizinde. Qazir endi köbeyip ketuwi de mümkin. 85 gram altın. Mini bugün sizdin Karan sizde 80 gram altın et. Bugün Allah'ın kalauımen 5 gram tağı qosıldı. Mine bugünden basıp sizde nisop bastaldı. Bugün kay gün? Bugün 42 ayının 9'u nisop bastaldı. Dəl o sayının 1 yıl aynalatın bolsa, siz ne isteyisiz? Sonun 2.5%'ın zekat qıp şağıru kereksiz. Jarayma? Endi qarağız, bul jerde negizi zekat hijri yıl sanawımen esepteledi. Yani ol qısqada kişkene. Miladiden kıskarak, 10 günge kıskadı. Keles yılı 29'u, Tamız ayının 29 günü sizge ne isteu kerek? Zekat parz bolatı şağıru. Tolık nisopti eli ketetin bolsa, sol nisopka bir yıl aynalsa. Walaysa ala sabiyin, wala majnunin zakatun. Endi qarağızlar, sabi balağa, balighatqa tolmağan, jäne de jındı adamğa zekat mindet emes deydi. Одан кейін айтып жатыр, "Оман кана алейхи дайнун" кім дегімнің қарызы болса дейді. Я, менде 100 грамм алтын бар, бірақ мен 200 грамм алтын қарызбын да. Анаған бір жыл айналса да, не? Мен қарызымды берем. Маған зекет міндет емес. Немесе, менде 100 грамм алтын бар, бірақ мен 100 грамм біреуге қарызбын да. Бір жылдан кейін не істеймін? Қарызымды қайтарам, маған зекет міндет емес деп жатыр. Ал бірақ қараңыздар, менде қарыз бар, бірақ осы қарызды қайтарғаннан кейін Sol özümün akşam nisopka jetetin deyip sonunda 12.5%'ın çıkaram. Mısalga bılay da endi, jalpaq tilmen. Jeñil bolu üçin aytayın, mende 200 gram altın bar, mısalga. Menin onun 115 gramı qarızda berdim, qalğan 85 gram nisop qaldı. Ne isteyim? 2.5%'ın çıkarıp beredi eken. Jere mi? Endi qarañızlar, bizde zekat qanday maldan beriledi dese, zekat ösiyetin maldan beriledi de. Өсетін мал, мысалға өздігімен қой, сиыр, түйе өздігімен тегін өрісте жайылатын болса, жылдың басым бөлігі. Онда олардан зекет беріледі. Жарайма, белгілі бір санға жететін болса. Мысалға қой, 40 қой, ең азы. 7 ай тегін өрісте жүретті. Қалған қанша 5 ай мен оны қорада ұстаймын да, жеммен, шөппен деген секілді. Онда одан зекет беріледі екен. Жарайма? Ал егер жарты жыл немесе одан көп мен оны өзім ақылын ететін болсам, одан зекет берілмейді. Жарайма? Алла қаласа ол негізі толығымен келеді. Енді қараңыздар. 8 ай тегін жайылады. Не істеймін? Осы 40 қойға 1 жыл айналатын болса, 1 қойды беру парз екен. Зекет қылып.
Бұл өсетін болып есептеледі де себебі. Сол секілді түйе, сиырды. Түйе ол ең азы 5 болу керек, сиыр ол ең азы қанша болу? 30 болу керек те. Ең азы несі ол? Ал ақша, алтын ол өздігімен өсетін болғандықтан ол шарт емес оны саудаға салу. Сондықтан әйел адамның несі әшекей 100 грамм 85 грамма жететін болса зекет бере береді ол. Оны саудаға салмаса да жақсы ма? Себебі ол өздігімен өсетін нәрсе де ол. Ақша, алтын, күміс деген нисопқа жетсе болды, зекет қып бере береді. Ақша сейфте сақталып тұрды, мүлдем қолданбайды. Нисопқа жетті ме, 2,5% жыл сайын беріп отырасыз ғой. Сейфте сақталып тұрса да ол, жұмсамасаңыз да. Бірақ әрине олай сақтау негізі мәкрух деп айтқан. Не үшін? Себебі оны істету керек деген де. Істеткен абзалырақ болады деген. Енді айтып жатыр. وَلَيْسَ فِي دُورِ السُّكْنَى Енді өзіңіз тұрып жатқан үйлері болса, менің қазір 2-3 пәтерім барды Алматыда. Үшеуін де қолданам мен. Менің киімдерім көп, қымбат-қымбат киімдер киім алмастырып. Менің нелерім бар, көліктерім бар, 2-3 көлігім бар, екеуін естейім, ананы тойға айдап барам, ананы бағанағыдай аңға айдап барам деген секілді де, бөліп-бөліп қойғам да, ананы жұмысқа деген секілді. Бұлардан зекет берілмейді деп жатыр. Немесе менің үйімде жиһаздар бар да, қолданып жүрген. Олар да қымбат тұрады. Бірақ мен оны қолданам. Ол жиһаздардан зекет берілмейді екен. Жарай ма? Уа абидил хидма. Енді бұл бұрынғы заманға сай айтып жатыр. Енді құлдары болса дейді, қызмет ететін олардан зекет берілмейді дейді. Уа сирахи ал истимал закатун. Және де құрал саймандардан не зекет берілмейді деп жатыр. Мысалы, құрал сам біз сіз мысалға не істеуіңіз мүмкін? Сізде цех болуы мүмкін. Құрал саймандарыңыз болуы мүмкін мысалға. Тігін не машинкаларыңыз болуы мүмкін көп мысалға. Олардың өзінен зекет берілмейді. Жарай ма? Олардың өзінен зекет берілмейді. Мысалға сіз қараңыз, сізде дәу фабрикаңыз бар, немесе бір цехыңыз бар, сол жерден сіз бір зат шығарасыз да. Не істейсіз? Сол заттан түскен пайдадан зекет бересіз да, бірақ мына цехтің өзінен не зекет берілмейді. Бағанағы үй секілді, қолданып атқан нәрселер секілді олардан зекет берілмейді. Бірақ осы жерде мынандай бір маңызды нәрсе бар да. Қараңыздар. Мен мысалға мата бояумен айналсам да, менің бояйтын аппараттарым бар мысалға, техникаларым бар. Мен мына техниканың өзіне зекет бермеймін. Бірақ ол маған матасын алып келеді ғой, кремін алып келеді, мен оған бояп беремін ғой. Мен не істеймін? Мына жерде тұрамын да, қосымша бояу сатып атқандай боламын да. Бояуды алып қоямын мен тонна алып мысалға. Сөйтіп анан бояймын да. Мына бояуды мысалы бояудың өзінен зекет беремін. Себебі мен мына бояуды ананың несіне сатқандай боламын да анаған. Түсіндіңіз ба кремге? Кремді арасында өзім қызметіме аламын, плюс ананы сатып отырған секілді боламын да. Сондықтан мына красканың бәрі жиналып тұрса, красканың өзін бір несобын шығарамын да. Жарай ма? Зекет қып. Ондай болса шығарасыз. Ал жай ғана не болса, мысалға жуып беретін, не істеп беретін, ешқандай бір қосымша бағаны тігіп бермейсіз, бояп бермейсіз, жай ғана бір тігіп беретін дүниелер, кесіп беретін дүниелер, техникаларыңыз болса, олардың өзінен зекет берілмейді. Жарай ма? Осындай бір маңызды нәрсе бар. Кейін айтып жатыр, وَلَا يَجُوزُ أَدَاءُ الزَّكَاءِ إِلَّا بِنِيَّةٍ مُقَارِنَةٍ لِلْأَرْيَنِ Енді бұның бәрін оқымай қойдық, арабша жалпы айтып жатыр, зекетті берген уақытта міндетті түрде ниет етіп беру керек деп жатыр. Ниет болу керек. Зекет беріп атқан уақытта немесе дейді айтып жатыр, өте үлкен сум не болса, сома болса не істейді? Әуел бастан бөлген уақытта қараңыз мысалға. Көп та. Зекеттің 2,5%-ның өзі көп ақша болып тұр. Мысалға болады ғой ондай. Бұл не істемекші енді көп сома шыққаннан кейін ол мысалға 10 кедейге бергісі келіп тұр да оны бөліп. Олардың өзі де бір 200 мың теңгеден түсуі мүмкін, 300 мың теңгеден түсуі мүмкін мысал. Сөйтіп бұл ана негізгі ақшасынан бейді бөліп атқан уақытта зекет не деді бөліп қойса сол жеткілікті екен. Кейін мен өкілім келді де не істеді оны 10 адамға таратып берді 300 мың теңгеден, 400 мың теңгеден. Ол ниет етпесе де ол кезде мен ниет етпесем де уже бола береді рұқсат. Мен ең бастысы өзім малымнан бейді бөліп атқан уақытта ниет етсем жеткілікті екен. Кейін мынандай бір мәселе бар осы жерде. Сіз зекет қып, мә зекет қып беріп жатқан адамыңыз бар ғой, алып отыр ғой енді ана керей адам немесе мұқтаж адам. Ол адамға мә мынау зекет деп айтуыңыз шарт емес ол. Оның зекет екендігін білу оған шарт емес. Яғни ол бәрібір зекет болып есептеле береді. Сондықтан сіздің жағдайыңыз бар, досыңыздың жағдайы жоқ,
Егер досыңызға мынау саған зекет деп беретін болсаңыз, ол ұялатты үйтіп алуға. Сіз оған хадия деп бере бересіз. Мынау саған сыйлық деп ше. Мынау сыйлық саған деп. Сол кезде ол не істейді? Былай алай береді, ұялмай, қысылмай. Бірақ сіз өзіңіз не ниет етесіз, зекет ете бересіз. Осы істесе болады. Шариғатымыз рұқсат. Жарай ма? Кейін осы жерде мынандай бір мәселе бар, өте көп сұралатын. Мен біреуге зекет бергім келеді дейді. Немесе зекет шығарым келеді, бірақ анау маған қарыз мұқтаж адамды. Мен соның қарызын кешіресесем, ол зекет бола ма? Жоқ, ол зекет болып есептелмейді. Себебі зекет деген нәрсе, ол елікке беру деген сөз. Бағана айттық қой біз. Белгілі бір дүние мүлікті алып, белгілі бір несі мөлшерін. Және де белгілі бір адамға, арнайы бір адамға беру керек дедік қой, дұрыс па? Осы жердегі елікке беру керек деген, тәмлик деген ол зекеттің рүкіні. Мысалы, намаздың рүкіні болады. Сол секілді зекеттің рүкіні болады. Не ол? Ол біреуге ерікке беру да. Ал ол анау бағана қарызды кешіре салып, ол кешіре салу да ол. Ол ерікке беру емес. Сондықтан қарызды кешіре салу ол зекет болып есептелмейді. Оны біздің ғалымдарымыз, Ханафи мазхабының ғалымдары өзінің классикалық кітаптарында оның барлығын баяндап кеткен. Жақсы, сонда бүгін осымен дәрісімізді аяқтасақ. Ахиру дауана анил хамдулиллахи роббиль аламин.